Ей, не істеп тұрсыңдар? Не істегенде, сүйісіп жатыр едік қой. Бұрын сүйісіп көрмеп пе едің? Есіңде болсын, кәрей қыздар ешқашан сүйіспеген, жай ғана маңдайына иіскеген. Ал мен сияқты жақсы жігіттер ешқандай қыздарға тиіспеген. Базар жоқ, мына сүйісе алмаған артын әдемі жауып кетті. Е, осы біз баяғыда сүйіскен кезде ше, ерніміз тигізіп, мөлдіретіп, өзіміз әкететін едік. Қазіргі сүйістер не өкідік? Жігіттер, байқап тұрмын, қызғанып тұрсыңдар ғой. Қызғанғанда ше, ну түсінбеймін көшемен. Неге осы кәрістің бай жігіттері бір кедей қызға ғашық болып қаласыңдар? Статистика бойынша әр бір бай кәріске бір кедей қыздан келеді екен ғой. Кедей қыздар біздің теңіміз емес. Тең емес дейсің ба? Мына жерде кім бай, кім кедей ажырата аласың ба, мысалы? Анау арт жағында байлар жатыр ғой, ана ар жағында. Қайдан біліп қойдың? Мен қараса, енді мына байлардікі әдемілеп шлакоблокпен қоршаған да, күмбезі кәдімгі мешіттегілерден үлкен. Мына кедейлердікі тек топырақ пен көк тас қана ғой. Ащы болса да шындық енді, мынау әдемі айтып жібердім деп ойлаймын. Сен сонда енді скитчанмен жүресің ба? Бүгіннен бастап Скичанди менің қызым. Енді екеуміз шип-шиппіз. Біреуің Скичандиға тиісетін болсаңдар, істер менімен болады. Болды, тараңдар. Обин, сыйлықты берші. Мынау саған, жирекше. Мынау менің күшігім емес па? Кеше күні өлтіріп, бүгін қалай тірілтіп алдыңыз? Енді мен баймын ғой. Мықты дәрігерге барып операция істеттім. Рахмет, сіз сондай қамқорсыз. Скичанди, сен көшенінің басын айналдырып тастағансың. Не, іштерің күйіп бара жатыр ма? Күйіп бара жатса, астыға түсіріп, қасықпен араластырып қойыңдар. Қыздар, мына жексұрын бізбен қалай қалай сөйлеп тұр? Солай солай сөйлеп тұрмын. Енді көшенен мен бақшамда сайрайтын болады. Қыздар, не үшін қайтадан аузымыз жабылып қалды? Айтып айтып тастамайсыңдар ма? Ойбай, не айтамыз? Көрініп тұр ғой қуыршаққа ине тығып дуалап алғаны. Жігіттер, сендерге осылай чорт болып жүрген ұнай ма? Біз анау В төрттерден қалай да болсын кегімізді алу керекпіз. Қалай ответка бермекшісің? Аналар бізге қарағанда мықтырақ емес пе? Тем более таяқ жеуге желание жоқ. Сенде бар ма? Жоқ, әрине. Менде бірақ идея бар. Олардың үлкенінің жанды жерін ұстау керекпіз. Сол кезде олар жеңе аламыз. Қалай ұстамақшысың? Мен естігем, В төрттегі Обин бір пачка орбитке бүкілін айтып береді дегенді. Қалай идея? Ехала. Кеттік. Сенің маған ғашық болып қалғаның ол қалыпты жағдай. Мен саған «ну привет» дегеннен ақ өз аузыма қаратып алғам. Обин, Ау. аузыңды жуған жерің. Обин, саған сыйлығымыз бар. Йо, жігіттер, мына жақсылықтарыңды қалай қайтарсам болады? Бізге Коч ННН-нің жанды жерін тауып бер. Көчененің жанды жері қазір Скитчанди. Ол оны күні түні ойлап жүреді. Жарайсың, Обин. Е, жігіттер, біз олай келіскен жоқпыз ғой. Жігіттер! Не істеп жатсың? Алып қалатын не тряпканы? Ақтау сүртетін тряпка болып. Алып жүріңдер, жігіттер. Балдар, балдар, кетпеңдерші, балдар, тоқтаңдаршы. Балдар. Жігіттер, бір ішім бір жамандықты сезіп тұр ше. Тыныштық жоқ, бір нәрсе болған сияқты. Не жамандық ол? Ақшаң бар, өз мектебіңде оқып жатсың. Не істеймін десең де өзің білесің. Соны айтамын, рахат емес пе? Жамандық айтып еді. Сенің скетчаңды ұрлап алып кетті. Айттым ғой сендерге, қайда? Не айтып едің бізге? Так, артынан барайық, ана ренжіп жүрер ертең. Төбелес болмаса болар еді әйтеуір. Жоқ, былай қарай жүрсек. Скетчан дейді. Есеге құтқарам. Жоқ! Адамның өмірін құтқару соншалықты оңай деп ойлайсың ба? Ол үшін сендер бізге мектептегі краштықты беру керексіңдер. Ей, мен краш емеспін, мен Кореяның қарапайым жігітімін. Қарапайымдылығын енді есіне түсті ме? Адам менсінбейтін едіңдер ғой. Туған күнім істесем деп жатырмын, Бинжон. Кучинен вертолет шығарса, Обин 10 000 шығарса, сен не шығарасың? Мен шу шығарайын да. Да? Қызық болады зато. Есте қалады да. Есте қалады да. Давай, давай, давай. Алло. Алло, мені ұрып жатыр. А, Келмейсің ма сонда? кел деп айтқан жоқ қой сен. Мен таяқ жеп жатырмын ғой енді. Айтса кел деп. Шынды екен ғой. Ей, келіңдер, ей! Мінезі ит қой, айқайлап келіңдер деп. Ойбай, Мен бармайық. әйтеуір осында. Мен қалай дос болып жүрік. Начи. Жөлеп кеттің, а? Ерзек ол просто. Шөл жаман басады да. Кет, кет. Кел, кел. Ученен, жаным, сенде бәрі жақсы ма? Есіңді жидың ба? Сен кімсің? Мичон, Кучиненен памятін жоғалтып алған сияқты. Қойшы. Кучиненен, бізді танып тұрсың ба? Иә, сендерді танып тұрмын. Бірақ мына қарындасымды танымадым. А, онда. 3 күндік памяти жоғалған. Енді не істейміз? Біз екеуміз барып памятін іздеп қайтамыз. Обин, сен қарап қал. Онда, алло, сен бізге жол көрсетіп жіберсең, былай қарай барайық па, әлде былай қарай барайық па? Қайда барсаң да өзің біл. Главное, өз жолыңды тауып алсаң болды. Базар жоқ. Жақсы, әдем. Болды. Кеттік онда, Мичон. Осында болыңыздар. Біз барып памятті алып қайтайық. Уайымдамаңдар. Мичон, Табамыз деген табамыз. Иә? Ішпей ақ Табамыз. Табамыз. Осы жерде болды табыс. Мен тұрдым да, келдім да, екеуінің көкірегіне сат-сат құлаттым. Ол екеуі құлады. Сөйтіп айналып вертушка тептім. Тептім, тепкен кезде бесеуі шашырады енді жан жаққа. Ой, масқара. Төртеу еді ғой өзі олар. Қой. Онда Обинға да тиіп кетті, походу, ше. Походу, білмеймін. Онда мен де бүйтіп қалғанда екеуі екі жаққа ұшып кетті. Ұшып кеткен ғой, ұшып кетті ғой, иә. Иә, екеуі ұшты. Жыбы ұшты. Көшені жапты. Мына жақта жатты. Бір көмектесейін деген жоқ. Мен тойыма келген адам ұқсап жатты ғой. Хотя бы 10-15 мың әкелсе болатын еді ғой бір. Сол кезде сен не істедің? Ерсек бола іштім ғой мен. Бәсе. Ерсек бола тұр. Память жоқ. Память жоқ. Былай қарай қашқан екен олар. Барлығы былай қарай қашты. Кетіп баратып бір бала Кучиненің басына тепті. Бұрам теуіп еді ғой. Сол кезде мына жерде жатса, басына Кучо не бүйтіп тепсе, ол айналып барады да. Міне ғой памяті. Молодец. Барып бер. Сал бер дедім әйтеуір. Біз айттық, біз таптық. Енді таныдың ба, жаным? Иә, таныдым. Жоқ, танымадым. Формат естіп қалған ғой. Жаным, сразу таныдым сені. Бізге тезірек үйленуіміз керек. Берші. Алло, саған рахмет. Сен бізге нағыз алау отын сыйладың. Жақсы. Үйджон, Кучененің не болған? Бізге бір рахмет айтпады ғой. Сол. Кеше ғана танысқан Скичандидің артынан кеткен ес. Подколочник болып қалған ба бұл бала? Е, оны Скичанди өзінің несін ішкізіп дуалап алған екен ғой. Несін ішкізіп? Ой, несін ше анау? Енді не істейміз? Енді оны қайтарып алу үшін бізге өзіміздің немізді ішкізу керек болып тұр ғой. Давай. Обин, делай. Еттік қанша қалар? Дәмі қалай болады екен? Көтердің. Масай, лимонад ішіп алсай. Шөлдеген шығарсың. Жоқ, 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 маған ішпе деген лимонад Скичанди. Еще сендердің қолдарынан. Жоқ. Жанок. Еще мен сендермен көп отыра алмаймын, жігіттер, ренжімеңдер. Сендер Скичандиге ұнамайсыңдар. Ей, отыр, қайда? Скичанди деп қалыңыз. Ертең табытыңды көтеретін осы біздер емес пе? Сол. Ол да тамақ істеп бере алады ғой маған. Ей, тамақ емес. Ертеңге басыңа бір қиындық түссе, осы бауырларың емес пе сен үшін тұрып беретін? Соны тамақ кім істеп береді маған, айтыңдаршы. Ей, дамыған заман ғой, любой жерден заказ бере саласың ғой. Үйдікін деуім айтты бәрібір ол. Анау. Шегу кезінде осындай еді ше. Баяғыда үйде анау шестеркалар бар еді ғой, білесің ба? Сол первый, второй ауыстырып жібереді ғой. Ішпеймін. Болмаса бес өзімше саламын, бес. Ей, қой, ей, қой, ей. Обин, қой, болды. Ей, ей. Бауырларым ай, бауырларым, ай, бауырларым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін, жаным, бауырым, бауырым. Мен жеңілдім. Я проиграл. Game I'm over. Скичанди, мен сені қатты жақсы көремін. Менің әйелім боласың ба? Мен сенің әйелің болуым үшін анаңның жүрегін алып келу керексің. Сол ғана ма? Иә. Күте тұр, кел, қазір келемін. Айналайын жан балам, құладың ау сен жаман. Ауырған жоқ па еш жерің, нөмір түгіл өмірім. Бас менің бауырымды. Нұрдәулет Бектұрсынұлдарыңыз. Және де Ғани, Ілияс, Бекзат іні бауырларымыз. Арнайлап кетіңіз, көп көп рахмет. Ой, өте керемет актриса. Кәмпиттей. Сіз лайк басып қойыңыздар, достар. Құрметті көрермендер, бұл сіздерге барлығы әзілді, керемет көңіл күй сыйлау үшін жасалды. Ұнаса, дәл қазір лайк бассын, комментарий жазсын, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Келесі шығарамызды Бұйырса шығарамыз. Қанша лайк болсын? 100 000. 100 000? 100 000. Жасай ала ма 100 000? Достар, давайте лайк басса, 100 000 болса, біз келесі бөлімін одан да ерекше етіп шығарамыз. Кездескенше!